Dostlar videonu bastamay turup sizlerge bir küçtü ısınısım bar. Bu ısınısı ne üçün jasap durmu sebebi köp videonun aslına kelgen surak. Mäke siz kay taksaparkta jasaysın, sen kay taksaparkta jasaysın, kay taksapark jasa, kanday taksaparkta kanday plus minustarı bar degen surakka mine bugün sizlerge aytıp ötem. Tarlan Park. Мен сонда біраздан бер жұмыс жасаймын. Егер байқаған болсаңыздар видеолардың барлығында. Тарлан парктың қазір мен регистрация жасайтын номерін қалдырам. Именно мен сіздерді регистрация жасап берем, Құдай қаласа. Не үшін Тарлан парк? Себебі Тарлан парк сіз тіркелгеннен кейін сіздің шотыңызға 2000 теңге Астана, Алматы қалалары үшін 2000 теңге шотыңызға түсіріп береді. Қалған қалаларға 1000 теңге. Одан кейін екіншісі, каждый воскресенье 20 тапсырыс жасасаңыз, 20-дан көп тапсырыс жасасаңыз, поддержкаға жазасыз, 20 тапсырыс орындадым, скрин жібересіз, шотыңызға тағы 1500 теңге, каждый воскресенье. Ол Астана, Алматы қалалары үшін, қалған қалалар үшін 750 теңге шотыңызға, 20 тапсырыс жасағаныңыз үшін сіздің шоттарыңызға лақтырып береді. Одан кейін тағы бір плюс жағы, ең үлкен плюс жағы деп айтсақ та болады, сіз шотыңыздағы ақшаны 5 комиссия қалаған уақытыңыз 3000 теңгеден бастап шығара аласыз. Яғни минимум 3000 теңге. Екіншісі пополнение. Яғни сіздің шотыңыз минуста тұр, сізге Яндекс заказ бермей жатыр. Каспиңізге кіріп 100 теңге, 200 теңге, 300 теңге 5 комиссия любой время ақшаңызды, шотыңызды толтыра аласыз. Сыра сізге заказ түседі одан кейін. Солай, ақша шешуде, ақша салуда 5 комиссия. Тағы бір үлкен плюсы, көп таксопаркта көргенбіз, бонустан процент алып қояды. Мысалы, 21 мың бонус алып жатырсыз, 28 мың бонус алып жатырсыз, кейбіреулер 68 мың да бонус алып жатыр. Сол кезде, шығаратын кезде, ол да 5 комиссия. Достар, бұл таксопаркта тек қана такси емес, пеши курьер, мото курьер, вело курьер, доставка барлығына осы таксопаркқа тіркелсеңіздер болады. Ассалому алейкум достар, қалайсыздар? Қазақша каналға қош келдіңіздер және сіздердің алдарыңызда мен Мұрат. Бүгін 6 июл мереке, барлықтарыңызға мереке құтты болсын. Бүгін ден города, барлық жерде демалыс. Еще бір күн емес, бақандай 4 күн демалыс. Четверг, пятница, суббота, воскресенье. Енді мынау ертеңгі күннің 7-ші числоның жұмысын суббота жұмыс деп қойған. Сол үшін бүгін 4 күн бақандай 4 күн демалыс. Мейлі, мерекелеріңіз құтты болсын. Әрқашан осылай аспанымыз ашық, көңіліміз тоқ болсын, тыныштық болсын. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Бүгін еще бұрынғы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың туған күні. Сонымен бірге не істейтін еді ғой. Енді қазір ол кісі кетіп, қазір тек қана Денгорода қалған. Мейлі жақсы мерекелерді жақсы өткізіңіздер, ал мен жұмысты бастаймын. Точнее бастамаймын, мен бастап қойғамын. Түнде 4 заказ, қазір 2 заказ. Енді кішкене мынандай тыныш жерге келгеннен кейін бүгінгі видеоны бастайын деп шештім. Бүгін Құдай қаласа түнге дейін тоқтамауға тырысамыз. Тоқтамаймыз иншалла. Егер аяқ астынан басқа жұмыстар шығып қалмаса, до конца жыртылғанша дейтін еді ғой, білесіздер ма? Соғанша Құдай қаласа. Енді шаршап ұйықтап қалмасақ, горилла аман болсын, дизи аман болсын, әйтеуір тоқтамаймыз. Қазір өздеріңізге көрсетемін мен қалай жұмыс жасап жатқанымды. Бүгін Құдай қаласа жақсы болатын шығар, бірақ көп жер жабылады. Тәуелсіздік жабылады, Силквей жақ пробка болады. Сондай-сондай. Көп жерде мереке, концерт бар. Ал кеттік. Мінекей, 7 тапсырыс. Түнде 1-ге дейін 4 тапсырыс. 8-де 2 тапсырыс. Мынау не жаққа келген ғой, сіздерге көрініп тұр ма? Мынау айнаның артынан. Қалай көрсетсем болады екен міне. Барсам айнаға келген ғой. Мына ақшаға. Бағана коэффициент бар ғой. Содан 900 теңгемен алдым. Енді мен сіздерге мың жерге бұрын қойып көрсетуші едім, білесіздер ма? Мынаған жабыстырып қойып. Мен құттықтай беріңіздер, менде новый телефон. Просто мен канал заряд алмай қойып еді. Осылай новый телефон болып қалды. Мен тұрған жерімді қараңыздар, Көкталды қараңыздар. Ойбай, мың жерде. Дәл осы жерден заказ алсаң, 2000 коэффициентпен. Бізге заказ бере ме екен? Достар, сағат деген бар ғой. 10-15 кетті.
Kayfiten çok tosa botum. Мен уже перекурым басталып кетті. Просто настроение шықты, қазір бір жұмыспен не істеймін деп. А мен жоғалтып алдым. Коэффициент бар жерлерде бар ғой. Мен тосып отырмын қазір жағалауда. Көтерілсе қайтадан жұмыс бастаймыз. Мынау самсасы чотак. Свежий емес. Кешегі ме алдым күні ме. Менде 10 заказ. Саат 11. 11 мың теңге. Мынау не болып кетті? Мен басқан жерден шөп шықпай қойды ғой. Вокзалға келдім. Оған дейін вокзал. Кайфтен жанып тұрды. Келсем жоқ қой. Кәдімгідей жоқ просто. Барлығы маған қарсы. Достар, шөп шықты. Мен тұрған жерден шөп шықты. Байқамай қалдым мен бұл жерде екенімді. 1150 мен енді эконом ғой. Мега сухойге заказ істім. 1150 коэффициент. Енді мен ойлаймын, как минимум 2500 шығады деп ойлаймын. Но бағана ғой 1150 мен шықты деген. Мен қанша дедім? 2500 дедім ба? 2700 шықты. Көрдіңіздер ма достар? Мен ана Ванган танисыздар ма? Қазір осы жерге суретін қойып кетем. Осын танисыздар ма? Бұл ана былайынан жасап айтып қоя беруші еді ғой, көзі көрмейді. А бұрын нелер көбейіп кетіп еді ғой. Тип анау мынандай болады, мынау мынандай болады. Мен соң сабағына қатысқам ғой. Просто бір екі сабағына келмей қалғанмын да, сол үшін мынау 2700-ті точно қып айта алмай қалдым. Сол бір екі сабағына да дұрыс келгенімде барлығына қатысқанмын да, қазір точно айтып беруші едім. Бару керек екен да, иә. Заказ жоқ. Бүгін мейрам, тоқтамаймыз ғой. Су ішуге уақыт болмайтын шығар десем, су шнякты ішіп бір біреуді шақырып алып әңгімелесіп отыратын не болып тұр ғой. Бүгін мейрам, қолымыз қолымызға тимей, су ішуге уақыт болмай таксиға жетеміз ба десем, не мынау заказ жоқ. Білмеймін не болып кетті. О, Абылайхан дейді, комфортпен түсті. О, бірақ не жоқ, коэффициент жоқ бірақ. Жетіп келдім. Әдемі сын қараңыздар. Бірақ қалдым мен бұл жерде. Мына автобустар шығармай жатыр. Мен ойымша сыймай жатыр. Жүрді. Достар, сағат 2 болды. Мен түскі тамақ ішем. Ашуланып кеттім мен. 14 километрге 1400-ге заказ апарғаннан кейін бар ғой. Ашуым шығып кетті менің. Менде қазір бағана таңертең 5 заказбен бірге 19 мың теңге болып тұр. 19 мың 600 теңге болып тұр. Құдай қаласа,
Қазір тамақ ішіп алсақ, одан кейін тағы бастаймыз. Біз тамақ ішіп алайық. Бізде сағат 17:40 болды. Бағанағы морстарды солидом ішіп, настроение көтеріп бір шығып едім. Отқа суды сепкен сияқты менің желаниямды сөндіріп тастады. Мынау тұрам бар ғой, жол жауып тастады. Барлық жер пробка болып кетті. Заказдарда түспейді комфорт. Білмеймін не болып кетті бүгін. Бүгін мейрамда бір рахаттанып таксиға кетіп біраз ақша табамыз ба деп едім. Біз де демалатын сияқтымыз. 24721 тапсырыс. Сағат 17:40. И пробег 150 км, 150-ге 15 литр жанармай кеткен. Мінекі 15 литр жанармайымыз 3000 теңге, 3000 теңгелік жанармаймен біз 24700 бас 25000 теңге таптық. 3000-2000 тамақ, сонымен таза қалтамызға 20000 қалды. Бүгіндікке жетеді. Атау мынау пробка шаршатып жіберді. Заказдарда бір жақсы түспейді. Мил достар, мынау басында қойған таксопаркқа тіркеліңіздер, номерге жазыңыздар, мен өзім лично сіздерді тіркеп қосып беремін осы таксопаркқа. Жақсы достар, келесі видеоларда кездескенше сау аман болайық.